Сәлеметсіздер ме? Компьютер архитектурасы пәнінен 4-ші дәріс. Тақырыбы есептеу машиналары мен жүйелерінің құрылымдық сұлбалары және олардың негізгі көрсеткіштері. Дәріс жоспары төмендегідей. Есептеу машиналары мен жүйелерінің құрылымдық сұлбалары, есептеу жүйелерінің құрылымдары, есептеу машиналарының негізгі көрсеткіштері. Бүгінгі дәрісіміз осындай жоспарлардан тұрады. Есептеу машиналары мен жүйелерінің құрылымдық сұлбалары. Есептеуіш машиналары мен жүйелерінің архитектуралық артықшылықтары мен кемшіліктері оларды құратын құрылғылардың бір-бірімен байланыстыру тәсілдерінде жатыр. Қазіргі кез келген есептеу машиналары екі түрлі құрылады. Біріншісінде машина құрылғылары бір-бірімен тікелей байланыста болады да, екінші түрінде оларды шина арқылы байланысады. Бұл мысал ретінде бұл Джон Фон машинасының сұлбасы бірінші суретте анық көрініп тұр. Бірінші түрінде жоғарыда қаралған Джон Фон машинасы жатады. Бұл машинада құрылғылар арифметикалық логикалық құрылғы, басқару құрылғысы, машина жады, енгізу шығару құрылғысы бір-бірімен тікелей байланысқан. Мұндағы әр байланыстың өзіндік ерекшеліктері бар. Олар осы байланыс арқылы берілетін ақпараттың түрлерімен, яғни бұл деректер, мекенжайға бару, басқару сигналдары, осыларды берілу қарқындылығымен және де тағы басқа көрсеткіштермен анықталады. Олардағы шина линияларындағы саны, өткізгіштік қабілеттерін қамтамасыз ететін тетіктер құрамы әртүрлі. Джон фон Нейман машиналарында оның жылдамдығына әсер ететін ең маңызды байланыс ол процессордың негізгі жады байланысы. Өйткені ол арқылы дерек және командалар ағымы үлкен екпінділікпен берілу керек. Ортақ шина машиналарында барлық құрылғылар бір-біріне шина магистраліне қосылған, осы магистраль арқылы командалар деректер мен басқару сигналдары ағындар арқылы беріледі. Бұған мысал, екінші суреттегі ортақ шина машиналарына құрылған есептеу машинасы мысал бола алады. Ортақ шиналы машиналардың артықшылығы оның құрамын өзгерту мүмкіндігінде, сол арқылы машина өнімділігін, жанды сыйымдылығын арттыруға және енгізіп шығару блоктарын қосу арқылы машиналарға қосылатын сыртқы құрылғыларды көбейтуге мүмкіндік аламыз. Осы мүмкіндіктерге байланысты қазіргі компьютерлерде ортақ шиналы архитектура кеңінен қолданылады. Ортақ шиналы машиналардың кемшілігі ондағы шина санында. Өйткені машинаның әр түрлі құрылғылары тек бір шина арқылы кезек алмасады. Екі құрылғы бір-бірімен алмасып жатқанда қалғандары күтіп тұру керек. Ортақ шинада жүктеме процессор мен негізгі жад арасында алмасу барысында орын алады. Мұндай алмасу үстінде командалар жадыдан оқылады, орындалып болған соң нәтижелер қайтадан жадыға беріледі. Сондықтан шина ресурсы енгізу шығару операциясына аз бөлінеді. Ортақ шина жүйесімен азайту үшін қазіргі машиналардың құрамына қосымша шиналар енгізілген. Есептеу жүйелерінің құрамында есептеу жүйесі деп аталатын процессордың немесе толыққанды есептеу машиналары бар жүйені айтамыз. Процессорлар және есептеу машиналары бір-бірімен жады арқылы екі жолмен біріктіріледі. Үшінші суретте дәрістегі орта жадылы есептеу жүйесінің құрылымдық сұлбасы берілген. Біріншісін орта жадылы есептеу жүйесі деп атаймыз. Мұндай жүйеде процессорлар коммуникациялық желі арқылы ортақ бір жадымен байланысып жұмыс атқарады. Есептеу жүйесінің екінші түрінде әр процессордың жадысы болады. Мұндай есептеу жүйелері үлестірілген жадыны есептеу жүйелері деп аталынады. Мұндай жүйелерде жеке есептеу машиналары бір жүйеге біріктіріледі. Жүйе құрылғылары деректер мен коммуникациялық желі немесе хабарлар арқылы хабарласады. Үлестірілген жадының есептеу жүйесінің құрылымдық сұлбасы дәрістегі 4-ші суретте көрсетілген. Есептеу машиналарының негізгі көрсеткіштері.
эсептөө машиналардын негизги көрсөткүчтөрүнө алардын жылдамдыгы, өнүмдүүлүгү, сенимдүүлүк күнү жана жады сыйымдылыгы жатат. Жылдамдыктын эки түрү бар. Нактылык жана орточо жылдамдыктарды бөлүп карастырабыз. Нактылык жылдамдыкта эсептөө машиналарынын стандарттык операцияларын орундоо мүмкүндүктөрүн көрсөтөт. Стандарттык операция ретинде кыска косуу операциясын алабыз. Ортак жылдамдык эталонду алгоритм немесе алгоритмдер классын эсептөөгө жумшалатын уакыт мөлчөрүн көрсөтөт. Орта жылдамдык мөлчөрү эсептөө машинасынын жана алгоритм параметрлери менен аныкталат. Эгер шарлатын эсеп бир нече жеке алгоритмдерден турса, онда орточо жылдамдык формуласы менен аныкталат. Эсептөө машинасынын өнүмдүүлүгү бир убакыт аралыгында орундалатын эталонду алгоритмдер саны менен аныкталат. Сенимдүүлүк. Сенимдүүлүк эсептөө машинасынын белгилүү бир убакыт аралыгында берилген багдарлама менен дурус эсеп чыгаруу касиети. Эсеп чыгаруу үстүндө ар түрлүү кездейсок факторлордун асиринен машинасынан чыгуу немесе жаңылышуу орун алуу мүмкүн. Машинанын иштен чыгуун немесе баш тартуун деп айтабыз, анын жумуш жасоо кабилетин жоголтуу менен түшүндүрүүгө болот. Адетте сенимдүүлүк машинанын белгилүү бир убакыт аралыгында калтыксыз жумуш жасоо ыктымалдылыгы менен аныкталат. Калтыксыз жумуш жасоо ыктымалдылыгы баш тартуу каркындылыгы аркылуу аныкталат. Баш тартуу каркындылыгы бир убакыт аралыгында орун алатын орточо баш тартуу саны. Адетте эсептөө машинасы элементтердин баш тартуу каркындылыгы туруктуу. Мындай жагдайда баш тартпай жумуш жасоо ыктымалдылыгы менен экспрессионалдык заң менен аныкталат. Эсте сактоо, яны немесе буну жады дейбиз, курулгулардын сыйымдылыгы, эсте сактоо курулгуларынын сыйымдылыгы оларда бир убакытта сакталатын бит не байт саны менен аныкталат. Адетте бит жана байт сөздөрүнө кошумча кило, мега, тера, пера, тета тагы башка өлчөм бирликтери тиркеледи. Өздөрүңүз билесиздер, 8 битимиз 1 байт, 1 килобайтымыз 1 килобайтымыз 1024 байт, 1 мегабайт басы 1 мегабайтымыз 1024 килобайт деген сияқты өлшемдер мен өлшенеді. Ең осы ақпараттың сыйымдылығын есте сақтау құрылғыларының сыйымдылығын осы байт, килобайт, мегабайт, терабайт, перабайт сияқты өлшем бірліктерімен өлшенеді.